Ассалаумағалейкум, құрметті халайық. Мен бір үш мәселеге ғана тоқталып кетейін деп тұрмын. Бірінші мәселе, айтқымыз келсе де келмесе де митинг туралы мәселеге тоқталу керек екен. Бұны мен демократия себінде, демократия туралы жиетті кітап жазған адам есебінде айтып тұрмын. Митингіні құбыжық етіп көрсетуді қойыңыздар халайық. Митинг бұл адам құқының бір принципі, негізгі принципінің біреуі. Сөз бостандығы, өзінің ойын пікірін айту бостандығы. Бұл біздің конституциямызда бар. Атырау анау, Көкшетау мынау, атырау жаман, біз жақсы демеңіздер. Ертең сол 51 адамға ескерткіш тұрғызасыздар. Дәл осындай жағдай ең қызығы қайталанады екен. 86 жылы біздер шыққан уақыттарда маскүнем деді, наркоман деді, соттады. 10 жылдан кейін ескерткіш қойды, халық қаһарманы деген атақтар бере бастады. Бірақ билік ұялған жоқ. Дәл осындай жағдай әрбір 5-10 жыл сайын қайталанады да. Мен енді білмеймін қанша рет сотталғанымды. Ең соңғы рет 98-ші сотталдым мен. Әрқашан біз өзіміздің ойымызды жеткізе алмаса, жанайқайымызды, біздің пікірлерімізді егемен Қазақстан баспаса, хабар айтпаса, онда халық көшеге шығып өзінің ойын пікірін айтады. Бұл біздің заңымызда бар. Сондықтан жаңағы шыққан азаматтарды бір жақтың бір шпионы сияқты етіп көрсету қазіргі кездегі, оны сіздер қабылдаңыздар дұрыстап, ертең осы пікірдің бәрі өзгереді 180%-ға. Мен кейде ойлаймын да бір 16-шы жылғы, қазір 16-шы жыл ғой, 36-шы жыл сияқты болып кетті мына жердегі ағамыз сөйлеген уақыттарда. 36-шы жыл осындай сөздер айтылатын тұғын жаңағы. Адам құқығына қарсы өзінің ойын пікірін айтатын адамдарға бір, не дейміз жаңағы, тажал есебінде көретін пікірлер айтылатын тұғын. Мен ойлаймын келесі жыл 37-ші жыл болады шығар онда. Жаңа көшеге шыққан адамдардың бәрі алаштың азаматтары сияқты Жапонияның шпионы болатын шығар. Себебі прокуратура қазір сол митингілерге ақша қайдан келді деп іздестіріп жатыр. Жапониядан келу әбден мүмкін, тарих қайталанады. Бірақ ертең солардың бәріне рахмет айтасыздар. Әлі есімде мен шаңырақта 2007-ші жылы үлкен айқай болып 500 үйді қиратамыз деді, естеріңізде шығар. 25 адам сотталды, бір адам отқа өртеніп кетті, 80 полицейский жараланды, қырғын болды. Бір жылдан кейін жаңағы 500 үйдің бәріне заңды құжаттарын берді. Не үшін? Сонда міндетті түрде бір құрбандық шалуымыз керек па? Осындай жерде осы мәселенің бәрі айтылмаған уақыттарда халық көшеге шығады. Ал оларға жаңағы қазіргі жасап жатқанды мен өзім ойымша биліктің дәрменсіздігі. Екінші мәселе. Дәл осындай бас қосуларда біраз мәселенің шешілгенін мен өзім көрдім. Жаңағы саяси қоғамдық өмірінің тәжірибесінде. 2000 жылы сайлау заңына өзгерістер мен толықтырулар енгізетін комиссияға кіріп бір жыл біз жұмыс істедік. Біраз баптарды жаңарттық. 2010 жылы ел бірлігі доктринасының айқай шуын естіген шығарсыздар. Ассамблея дайындаған ел бірлігі доктринасына біздер қарсы шықтық. Үкімет бізбенен келісіп, бірге комиссия құрылды. Мына жерде айдостарым отыр. Біз екеуміз сол жұмысшы комиссиясында істеп, сол ел бірлігі доктринасын қайталап жазып шықтық. Президент қол қойды, 22 сәуір ұмытпасам. Бір үтірінде түзеткен жоқ, дәл сол бойынша қол қойды. Сол ел бірлігі доктринасының бірінші сөйлемі былай, енді өзім жазғаннан кейін бар, менің есімде толып қалған шығар. Қазақстан Республикасы сан ғасырлар бойы келе жатқан қазақ халқының мемлекеттілігінің дара және заңды мұрагері деп басталады. Қазақстан Республикасы демек қазақ халқының мемлекеті. Осы жерде мынау жер мәселесі келген уақытта естеріңізде болсын, бұл қазақ халқының ұлттық мәселесі. Неге басқа ұлт өкілдері, біздің көршілеріміз бұл мәселеге дәл біз сияқты жандар ауырған жоқ? Сондықтан біз 40% болған уақытта тәуелсіздік үшін күрескен адамдар, 70% болған уақыттарда жер үшін, тіл үшін осындай қимыл қозғалыстар болады алдымызда. Оларды еш уақыттарда бір құбыжық көрмеңіздер. Себебі тарих 10 жылдан кейін барып сол құбыжық көрген адамдарыңды қайталап төрге отырғызады екен. 25 жылдық тәуелсіздікті біз қазір тойлайын деп жатырмыз. Сол тәуелсіздік аспаннан түскен жоқ, тәуелсіздік еш уақытта тегін келмейді. Немесе Беловежский пущадан сатып алған жоқпыз. Қанша адамдар сотталды, қанша семья, қанша тағдыр қирады, оны біздер білеміз.
пойыз тоқтаттық, жолдарды жаптық, көшеге шықтық. Алматының өзінде 90-91 жылы бір жылдың ішінде 24 митингі болды. Бірде біреуіне рұқсат етілген жоқ. Жанайқай дейді бұны. Қазіргі кездегі жердің жанайқайы болып тұр. Әрине, оны бәріміз шешеміз. Бұл белгілі бір топтық шығар. Ұлтшылдағы басым топтық шығар. Бірақ бәрібір оны осындай жерде шешкеніміз дұрыс. Себебі мен бұндай комиссияларда жұмыс істегеннен кейін айтып тұрмын. Және үшіншісі, мен таңғаламын да, бізде экономикалық мәселені бірінші орынға қоямыз да, рухани мәселе жоқ сияқты. Рухани мәселені ойлаңыздар. Мысалы, 17-18 ғасырға дейін бізде отан деген сөз болған жоқ, естеріңізде болсын. Батырлар жағын қарап шығыңыздар. Отанның орнына бізде жерім, елім деген сөз болды. Жер үшін, ел үшін деген сөз болды. Демек, жер дегеніміз отан. Ертең маған жеріңді қорға десе, мен қорғамаймын. Ол Кулагиннің жері, ол Терещенконың жері, ол Еремегияевтің жері, ол Сәрсеновтің жері. Мен неге оны қорғауым керек? Ол менің жерім емес, ол қазақтың жері емес, ол Қазақстанның жері емес болып шығады. Сондықтан жерді сатудың мәселесі осы. Жерді сату дегенді қазақтар қабылдамайды. Бәрі емес шығар. Мен бәрінің атынан сөйлемеймін. 99% ғана қабылдамайтын шығар. Сондықтан осы мәселені реформа жасайтын алдында ойлану керек та, шынымен не жер және сату деген мәселе қалай келеді? Ол тауар емес қой. Әрине, неше түрлі айла тәсілдер жүріп жатыр қазір. Оның біреуі жаңа айда соңында айтып кетті, 10 сотық жер. Иә, жаңағы келіп түскеннің 6% жері біздің қазіргі кездегі мәселемізді айтып жатыр да, 50-60%-ның бәрі сол 10 сотық жерді алсақ екен. Ал жердің басқасы, шабындық бау, басқама, ол өзінен өзі кетсін. Бұл бір бағыт. Екінші бағыт, қасымыздағы шекаралас тұрған жердегі елге жерімізді бермейік, басқаларға берейік. Сіздер ойлайсыздар ма, жоғарыда Қытайдың адамдары ақмақ деп, олар барып Голландиядан фирма шатта келеді. Голландиялық болып. Сондықтан олардың атап өтетін жерлері өте көп. Сондықтан біз шектеулер қоямыз. Не болмаса белгілі бір талаптар талап етеміз дейміз де, оны айналып өтетін жолдар көп. Сондықтан нақты мәселе болу керек. Жердің шетелдіктерге жалға берілмеуі, жерді еш уақыттарда ешкімге сатылмауы. Жер мемлекеттік емес, жер халықтікі. Мемлекет оны реттеуші ғана. Ол продавец емес. Сондықтан осы мәселе есімізде болсын.